Хей, баршалықтарыңыздар, сіздермен бірге мен Астен. Бүгінгі видеоға қош келдіңдер. Бүгінгі видеода біздер модтарға обзор түсіретін боламыз. Әрине, өте керемет мебель модтар. Жалпы ол мебель модтар мінекей тұр көз алдарында. Бұл модтардың бәрін сендер көрсететін боламын жеке-жеке. Ұзын ар жаққа дейін барады. Бұл модта, кстати, мынандай блоктар бар, короче. Мінекей, мынандай блоктар бар. Осындайлармен полын істеуге болады, или стенасын, мінекей, стенасын істеуге болады. Либо мынандай бар. Тағы қандай? Мынандай туалетке кафель бар, кафель андай болады ғой туалетте ше, короче. Сондай бар, мынандай кафель бар, сосын есік алға төсеп қойған андай бар. Мына кухняға, короче. Так, тағы не бар? Мынандай стенаға болады мыналар. Мынандай болады, мынандай стенаға, мінекей, мынандай телевизордың артына фон істеуге болады деген сияқты осындай керемет блоктар бар. Так, бұл модтарды сендер инвентарға кіргенде, мінекей, осы қатарға кіресіңдер де, жұмыртқаны бассаңдар, мінекей, осы жерде модтар тұрады. Мына жақта да тұр, міне, блоктардың бәрі, міне, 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 барлық блоктар тұр. Осы жерден басып алсаңдар болады. Ал ендеше обзорымыз дальше, ой, то есть обзорымызға бастайық енді. Көп сөйлеп кеттік. Мына жақта бізде ноутбуктан бастайық. Ең бірінші ноутбукты осылай жаба аласыңдар, аша аласыңдар, жаба аласыңдар, аша аласыңдар, короче. Сериал, анау түсіргенге осы ноутбук өте керемет, бірақ ұрса, жоғалып кетеді. Ал оны қайтып мына жақтан алып қоямыз. Все, осылай. Мына жақта туалет, туалетке отыра аласыңдар и тұра аласыңдар. А бұл жерде отырсаң, мынандай shift несі, мынандай басыңдар, короче, өйстіп жабып аша аласыңдар, жауып қоясыңдар. Отырғаннан кейін өйстіп тұрады. Мынау ашылады бізде, open, и ішіне затты салып қоя аласыңдар. Кстати, бізде зат салып көрейікші. Кровать мынандай екен, иә. Зат салып көрейік. Міне, осылай салып қойсаңдар, жауып қойсаңдар болады, иә. Шкаф, мына жаққа тоже зат салынады, бұл жаққа да зат салынады. Былайынан заттарын салып қойсаңдар болады. Мынау печка, кухняға, бірақ кухонный толық жиналмаған, иә, толық жиналмаған кухня. Осындай пешхана бар. Басқа мод, кухонный мод болса, если сендерде, өте керемет мод бұл, осыған қоссаңдар. Дальше, так, open ашамыз, и бұл жерде де ашылады есік. Мінекей, өте керемет, қараңдаршы, есік ашылады. Және есікті өстіп жаба аласыңдар, ашасыңдар, ішіне зат саласыңдар, өйстіп жауып қоя салыңдар болады. Мына жақта бізде холодильник, өте компактный, уютный холодильник, өте керемет. Жалпы былай өте көрдіңдер ғой, өте керемет ойластырылған. Өйстіп жаба аласыңдар, ашасыңдар, тамақтарды салып қойсыңдар. Так, бізде тамақ бар ма? Тамақ бар ма деп, тамақ бар ғой бізде. Мынандай балық, крекер, анау мынаның бәрін аласыңдар да, сендер былай салып қоямыз. Енді дальше кететін болсақ, бізде мынандай вентилятор, андай төбеде айналып тұрады. Осыны өйстіп тоқтатып қоясыңдар және де өйстіп айналады. Мынау жанып тұр ғой ортасы, олай өшіп тұр. Осы жанып тұрған бұл свет, короче. Сендерде түнде ол свет болып тұрады ғой, короче, күн әдемі болып тұр. А ортамыздан шығып, мынау тоже ашылмайды. Бұл осының ішіне зат салып аласыңдар. Дивандардың үстіне, ой, бас жағында тұратын нәрсе ғой мынау. Андай мына жақта диван тұрады и мына жерде мынандай тұратын сияқты ғой, короче. Мынау ішіне зат сала алмайсыңдар, бірақ осындай сәндік үшін тұр. Мына жақта бізде мынау немене еді? Мынау кондер ма, кондиционер, сондай. Мынау дәу телевизор осындай, бірақ қосылмайды. Бір минусы, былай өтіп кете аласыңдар, бір минусы қосылмайды. Арты, мінекей, осындай, и алды, мінекей, мынау орындық. Орындыққа отыра аласыңдар, как всегда, былайынан, былайынан орындыққа отырып шай ішсеңдер болады деген сияқты. Бұл жағынан өтіп кете аласың былайынан, вот, көріп тұрғандарыңдай, мына жерден өтіп кете аласыңдар, бұл жаққа жата аласыңдар, короче. О, әдемі, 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 әдемі етіп жата аласыңдар, короче. Енді мынау душ. Душ өте компактный орналасқан, мінекей, көріп тұрғандай, бірақ мынау қосылмайды да. Мына қосылмайды екен, қосылмайды. Мынау былайынан, былайынан түсіп аласыңдар. О деп өтіріктен деп қоясыңдар, короче, су түсе берсіңдер. Ал мына жақта, короче, мынандай орындық, көріп тұрғандарыңдай. Мына жақта осындай шкаф, өте керемет шкаф, ішіне салмайсыңдар, бірақ мынау андай кітап, книга тұрады. Бұл жерге ештеңе қоя алмайсыңдар, осылай өтіп кете аласың, тараналар сияқты тіреліп қалмайды да. Короче, мына жақта деген соң, мында отыра аласың, отыра аласың, өте керемет. Мынау ванна. Бір минусы, короче, тағы минустар көп бұл модтарда ше. Мынау минусы, плюстары да минусынан көп та. Короче, өте керемет жасалған, мынандай компактный деген сияқты, өте керемет модтар, өте керекті модтар. Вот осындай отыра алмайсың да. Короче, осылай, осылай, короче, бет қоясыңдар, өйстіп, өйстіп қаласыңдар, короче, өйстіп, өйстіп, сондай, сондай. Короче, былай келесіңдер, оба деп отырып аласыңдар, оба деп шығасыңдар, оба деп отырып аласыңдар, оба деп шығасыңдар. Короче, понятно да? Все. Так, мына жақта бізде осындай не, мынау стол. Короче, мынау бізде ашылады, мінекей, өте керемет, қараңдаршы, өте керемет. Мына суырмасы ашылғанда вообще четкий болатын еді. Осылай жабылады. А, кстати, бұл модта машина да бар, достар, бірақ машинаны айдай алмайсыңдар. Осындай нәрсе. И мына жақта бір мебель тұр ма еді или осылай ашық па еді? Бір мебель тұрған, по моему, оны білмедім, қазір көреміз ғой. Короче, негізі барлық модтардың мебельдерін осы қойып қойғанмын да. Орындық, міне, көріп тұрмын. Мында свет, мына светті өшіре алмайсыңдар, жаға алмайсыңдар деген сияқты. Осындай керемет мод, жалпы дизайнға арналған. Мінекей, блоктар, блоктарды көріп алсаңдар болады. Мен былай, так, осылай жүріп өтейін. И вот, көріп тұрғандай, блоктар өте керемет, иә. Все, осындай видео болды. Барлықтарына рахмет видеоны до конца қарағандарына. Енді керемет модтар ссылкасын қалай басу керектігін, ссылкасын, короче, сайтындағы ше, и соны мен комментарийге қалдырып кететін боламын. Болмаса, описаниеде тұрады, описание өтсеңдер, ссылка тұрады, сол ссылканы бассаңдар, сендерді модқа жіберетін болады. Модты скачать етіп аласыңдар да, Майнкрафтқа жібересің, жібереді. Сосын сендерді скачать еткеннен кейін, сосын емін еркін, короче, не істейсіңдер, ойнайсыңдар осы модпен, достармен, бауырларыңмен деген сияқты ойнай бересіңдер бұл модпен. Өте керемет мод, көріп тұрғандарыңдай, өзіме қатты ұнады бұл мод. И вот, алдағы уақытта тағы да модтар шығаратын боламын, если осы бүгінгі видео жақсы просмотр, жақсы лайк көрсетіп жатса. Давайте 15 лайк жинап тастайық, келесі модқа обзор болатын болады. Ал сендер болған мен Астен. Жақсы, давайте.